Келесі есеп бізде 23 Алматы мен Тараздың арасы 480 км. Алматыдан Таразға бір уақытта екі машина шықты. Екінші машинаның жылдамдығы 75, екінші машинаның жылдамдығы бірінші машинаның жылдамдығынан кем болғандықтан ол Таразға 24 минут кешікті. Не? Егер бірінші машинаның жылдамдығы x км сағат болса, дұрыс еңбек таңдаңыз. Ең алдымен минутты сағатқа айналдырып аламын. Неге? Өйткені менде есептерді көріп тұрғандай сағатқа беріліп тұр екен. Бірден дұрыс түсіне болады. Минутпен берілген, алар менде дұрыс жауап болмайды. 24 сағатқа айналдыру үшін 24-ті мен 60-қа бөлемін. Яғни ол неше бұл? 2 бөлінген 5 болады, иә? 12-ден бөлгенде менде осындай сағат шықты. Біз білеміз, иә, формула С тең болады S бөлінген V. Жылдамдықтың формуласы, ол уақыттың формуласы. Енді нелерімізді қойып шығамыз. Т1 делік. Т1 ол менде қашықтық 480. И біріншісінікі менде жылдамдығы X. Біріншісінің жылдамдығы X екен. Ал Т2 ол менде не? Тоже қашықтық 480. И оныкі екінші машина бірінші кем болғандықтан ол келді деді. Екінші машинаның 75 деп тұр, 75 екен. Міне біздің ключевой дейтін сандарымыз шықты. 2,5, 2 бөлінген 5, то есть Т1, Т2-лерім. Енді бұларды қойып шығу ғана қалды. Қалай қойып шығамыз? Бізге көріп тұрғандай, екінші машинаның жылдамдығы бірінші машинаның жылдамдығынан кем болғандықтан ол Таразға 24 минут кеш жүрді дейді. Сонда бізде екіншісінікі баяуырақ болып тұр ғой. Егер біз сонда қысқаша айтқанда бұл 480 бөлінген 75 азайтылған 480 бөлінген x тең болады 2,5. Жауабым сонда менде С нұсқасы болады екен. Д нұсқасы. Біз неге Д нұсқасын таңдамадым? Өйткені бұл менде баяуырақ жүріп тұр. Баяуырақ жүріп тұр. Егер мынаны қойсам, ол менде минус таңбамен шығып, былай қойса минус таңбамен x-тің орнына мысалы белгілі бір x деген сан шығады. И ол баяуырақ жүріп тұрады да. Минуспен шығады. Ал бізде уақыт минуспен шықпайды. Сол. Жауап сонда менде С нұсқасында болады екен.